Нұрлы жер бағдарламасы үш бағыт бойынша іске асырлады. Бүгін мәжілісте өткен үкімет сағатында ұлттық экономика министрі осылай деді. Қуандық Бишімбаевтың айтуынша, біріншіден ипотека арқылы жаңа пәтерді сатып алуға басымдық беріледі. Екіншіден, тұрғын үй жинақ жүйесі бойынша халықты баспанамен қамтамасыз ету жұмысы жалғаса береді. Үшіншіден, жеке тұрғын үй құрылысын дамыту мақсатында мемлекет тарапынан инженерлік коммуникациялық инфрақұрылым тартылады. Бағдарламаны іске асыру үшін бюджеттің әрбір теңгесіне 10 теңге инвестиция тарту көзделіп отыр. Жоспар бойынша 2016-2017 жылдары жеке тұрғын үй құрылысына арналған 101 мың жер учаскесіне инженерлік инфрақұрылым тартылады. Осы мақсатқа келер жылы 84 миллиард теңге жұмсалмақ. Бұл ретте мәжіліс депутаты Аманжан Жамалов нұрлы жер бағдарламасын іске асыруды бірыңғай операторға жүктеудің маңыздылығын атап өтті. Себебі нұрлы жол бағдарламасы бойынша тұрғын үй салу жұмыстарына 5 мемлекеттік мекеме атсалысып келеді. Яғни сұрау кімнен болатындығын анықтау қиын, дейді депутат. Бүгін тұрғын үй құрылысына қатысты көптеген сұрақ қойылды. Бірақ 5 түрлі мекеме атсалысқандықты нақты жауап ала алмады. Бұл ретте мемлекет басшысының тапсырмасына сай үкімет жаңа нұрлы жер бағдарламасын әзірлеп жатыр. Оның аясында тұрғын үй құрылысын жүргізетін бірыңғай операторды бекіту ұсынылып отыр. Сондай-ақ 2016 жылы үй құрылысына қарастырылған 251,2 миллиард теңгенің 184,8 миллиард теңгесі операторлыға аударылып қойған. Ал 8 тамыздағы жағдай бойынша бұл қаражаттың 22,6 миллиард теңгесі ғана игерілген. Мен қаражаттың барлығын бірден аудармай, тиімді игерілуіне байланысты транш ретінде бөліп отыру керек деп санаймын.